Төтенше жағдайлар министрлігі мәліметінше су тасқыны орын алған аймақтарда 5000-нан астам үй, 16000-нан аса саяжай, 1000 аула аумағы мен 91 ғимарат су астында қалды. Қазір тасқын судың зардабын шегіп баспанасыз қалған халық үкіметтен шығын көзін өтеп беруді күтіп отыр. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев су тасқыннан зардап шеккен азаматтардың қолына өтемақы қолма-қол берілмейді дейді. Құлаған үйлерді қайта тұрғызады, жарамаса әкімдік арқылы екінші нарықтан пәтер алып береді. Бірақ жөндеу жұмыстарын әкімдік пен құрылыс компаниялары жүргізеді деп отыр министр. Қарғын суда қалған арнасынан асып тасып жатқан өзендердің суы басқан аймақтарда судың беті толық қайта қойған жоқ. Төтеншеліктердің мәліметінше су алған өңірлерде 5000-нан астам үй су астында қалды. 16000-нан астам саяжай, 1000 ауыл аумағы мен 91 ғимарат суға шайылды. Қазіргі таңда Атырау, Батыс, Солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқынын жою жұмыстары әлі жалғасуда. Ресейден жайық өзеніне келіп жатқан су батыстағы жағдайды күрделендіріп жіберді. Енді баспанасын су басып кеткен халық үкіметтен үмітті. Бұған дейін бір үйдің бағасы 22 миллион теңгеге бағаланған еді. Құрылыс министрі ол ақшаны үйі суға кеткендердің қолына ұстатып қоймаймыз дейді. Мемлекет қолға ешқандай қаражат ешкімге бермейді. Мысалы, әр адам әртүрлі, да, жауапкершілігі бар адамдар бар, и жауапкершілігі жоқ адамдар бар. Қазіргі таңда егер үй салу үшін, үй қайтып тұрғызу үшін қолынға қаражат бересек, егер осы кісі басқа мақсатқа осы қаражат жұмсасақ, одан кейін қыста осы кісімен не істейміз? Тағы ақша береміз, немесе тағы үй қайтып тұрғызамыз ба? Шарлапаевтың айтуынша, су тасқынынан зардап шеккен үй иесінің таңдауы бар. Оған үйді қайта салып береді, болмаса әкімдік арқылы екінші нарықтан пәтер алады. Бірақ жөндеу жұмыстарын әкімдік пен құрылыс компаниялары жасайды. Министрлік әзірге қанша үй салынатыны жайында ақпарат жоқ деп отыр. Себебі оны тексеріп, есептеу жұмыстары аяқталған жоқ. Ендігі Ақтөбе облысының Қобда ауылында құрылыс жұмыстары басталған. Онда инфрақұрылым тартылып, 87 үй салына бастады дейді ол. Ал халықтың суға кеткен дүние мүлкі, яғни жиһаздар мен тұрмыстық техникасы өтеле ме? Үкімет басшысы зардап шеккендерге келтірілген шығындар түгел өтеледі деп сендірді. Қазіргі уақытта 11 мыңға жуық отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төлем алды. Бұл үлкен жұмыстың басы ғана. Оған қосымша тағы 150 айлық есептік көрсеткішке дейін төлейтін боламыз. Азаматтарымызға айтатыным, сабырлық сақтаңыздар, ешкім көмексіз қалмайды. Бұл мәселелердің барлығы президенттің және менің жеке бақылауымда, сондықтан біз осы сынақтан абыроймен өтеміз деп білемін. Сондай ақ су тасқынан зардап шеккен кәсіпкерлердің шығындары да өтеледі. Суға батып қырылған малдың шығынын орнына келтіреді. Оның бәрін арнайы комиссия майшаммен қарап есептеп жатыр деп сенеміз. Жалпы аймақтарда шығын көзін өтеуге 16 мың өтініш келіп түскен. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.